Саламатсыздар ма? Бұрынғы вице-министр Елмира Суханбердиева айыппұлмен сот залынан босап шықты. Желіде Едіге Ахмет секілді көршінің тауығын ұрлап бас бостандығынан айырылып жатқандар қаншама. Бұл оның қасында кішігірім ғана қателге екен деп әжуалап жатқандар жетерлік. Сәуле Мешітбайқызы біздің сот мұндай шешіммен жемқорлықпен қалай күресет деп жазып қойыпты. Суханбердиева қамауда отырғанда түрме вице-министрдің көзімен деген кітап жазған екен. Нұртас Адамбай бұл кітаптың атауын түрме қылмыскердің көзімен деп нақтыласа қайтет депті. Өркен Кенжебек тергеу изоляторы түрме емес қой, 34 күнді не көруге болады деп сенімсіздік білдірді. Оны Диас Нұрақын да қостап, Қытайда 40 жыл түрмеде отырып кітап жазған Қажығұмар Шабданұлымен салыстырыпты. Өмір Шындыбекұлы енді бұл кітапты мектеп мұғалімдеріне мәжбүрлеп алдырама деп қорқып отыр екен. Әсем Жәпішева деген желі қолданушысы шенеуніктің пара алғаны заңсыз бизнеспен айналысқан емес, осы кітаптың негізгі жаңалыққа айналғанына өкініш білдіріпті. Бүгінге осы, Азаттықтың желідегі парақтарына лайк басып, пікір жазып тұрыңыздар.